отыз күн ойын, қырық күн тойы мейрамы. Түрдей күтті түрінен кетпей мейманы. Домбыра берсең дударайлаты біздің ел. Әудемей тұғын қазақ жоқ елде дейді әлі. Бізмен бірге әзілдейміз, ән салыңыз. Деген жанттыра. Ой, айт басып кетті. Анау, оңтүстікте 50 градус шығын. Адамдар қайтып шыдап жүрген деймін де. Олардың еттері үйреніп кеткен қоя бе? Оларды қойшы. Анау, Африкадағыларды айттым, қалай жүрек. Ой, Африкаңды қоя бер. Өзіміз түнімен ұйықтай алмай шықтық қой, қапырық болып. Үйде. Жұпар, түнімен демекші. Жомарт түнімен көзілген жоқ. Мазасыдан шықты. Не? Білмеймін, не болды деп сұрасам, мардымды бір жауап бермеді. Ұйықтап жатыр ма әлі, тұрмады ма? Жоқ, үйде жоқ. Дәрігерге кеткен. Әлі келмеді ғой. Хабарластың ба өзі? Телефонына хабарлассам, көтермейді. WhatsApp-ына жазып жібер. Міне, өзі хабарлама жіберіпті ғой. Келе жатырмын деп. Келгеннен кейін сұрап аларсың, не болды деп. Әй! Кімді айтсаң, сол келеді. Келе жатыран. Жөке, қалғалай ей. Дәргерлер не деді? Шай ішесің бе, Жөке? Жауап бермейді ғой. Әй, мынау үндемей қалыпты ғой. Әйтпесе маған тиіспей өтпеуші еді. Бір жер ауырып тұр Құдай біледі. Жөке, қалайсың? Жомарт, саған не болған? Маған ренжіп тұрсың ба? Жөке, таңертең дәрігерге барам деп едің, бардың ба? Дәрігер не деді? Қай жерің ауырады екен? Ай, Жомарт, саған не болған? Маған ренжіп тұрсың ба? Ай, айнал-айнал! Айтсаң айтып өлтірші, не болса да. Не болсын жауызың салп етіп, ренжіп. Не істедім мен саған? Не болды, Жөке? Мен сөйлескің келмей тұр ма? Не үшін ренжіп тұрсың? Не болды, Жөке? Мен сөйлескің келмей тұр ма? Әлде апамның туған күніне арзан көйлек әпердің деп соған ренжіп тұрсың ба? Әлде сыныптас досыңның тойына бармадық, сол үшін ренжіп тұрсың ба? Құдай ау үйдің түбінде ғой, жүр қазырақ кіріп шығамыз, құтты болсын деп айтып, енді одан тұрған не бар? Анау, еттің тұзын кеше ас салдың деп едің, соған ренжіп тұрсың ба? Түй, Жөке, не болса да енді айтып өлтірші, не үшін ренжідің маған? Жомартқа не болған, а? Әй, ол маған ренжімесе. Мен ренжітпесем ол. Сонда кім ренжітті екен, а? Марат! Әйгерім! Қайдасыңдар, әй? Марат! Әйгерім, қайдасыңдар? Марат! Апа! Әйгерім, мұнда келіңдер. Не болды, апа? Әйгерім қайда? Әйгерім қазір келеді. Жарайды, күте тұрайық. Не болды, апа? Тыныштық па? Түріңіз бұзылып кетіпті ғой. А? Амансыз ба, апа? Көп жаса. Әй, екеуің әкелеріңді ренжіткен жоқсыңдар ма, тек шындарыңды айтыңдар? Жоқ, бізді ренжіткен жоқпыз. Апа, атам ауырып қалған жоқ па? Не болды, әкеме? Жомартты біреу ренжіткен.
таң атқалы адам баласымен тілдеспейді. Құдайым ай. Әй, екеуің ренжітпесеңдер, сонда кім ренжітті? Білмеймін, Қанат пен Ақмарал ренжітпесе, біз ренжіткен жоқпыз, апа. Иә, біз ренжіткен жоқпыз. Ақмарал мен Қанат қайда? Оларды соңғы рет тапшанда көргем, шақырайын ба, апа? Керек емес, өзім барайын. Атама не болды екен, а? Шынымен ренжіп жүр ма? Білмеймін, кімге ренжейді? Әкемнің ондайы жоқ еді, ешкімге ренжімейтін. Әлде ауырып қалды ма, қалай ойлайсың? Әкемнің өзі қайда екен? Әкемді тауып өзінен сұрап көрейік, бәлкім апама ренжіп жүрген шығар. Иә, сөйтейік онда. Қазақтың даңқы, қазақтың салты әдемі. Әке, қалыңыз қалай? Әке, бізге ренжіп қалғансыз ба? Ата, неге үндемейсіз? Сіз ауырып қалдыңыз ба? Әке, бірдеңе деңізші, неге үндемейсіз? Егер ауырып жүрген болсаңыз, айтыңыз, біз сізге көмектесеміз. Әке, сіз менің қорғанымсыз. Мен сізге қарап үлгі алып өсіп келем. Не болған айтыңызшы, әке, неге сөйлемейсіз? Я, ата, біз сізге көмектесеміз ғой. Біз сізді жақсы көреміз, ата. Біздің өмірімізде алар орныңыз ерекше. Сол үшін бізге бәрін айта берсеңіз болады. Я. Әлде біреу ренжітті ме, әке? Кім ренжітті? Қанат па ренжіткен? Әке? Марат, атама не болған? Көріп тұрсың ғой, көңіл күйі жоқ. Өзім де түсінбей тұрмын. Жауап берместен кетіп қалды. Әкемнің бұрын бұндай түрін көрмеппін. Қанатжан, не істеп отырсың? Ғаламтордан видео көріп отырғам. Мен ұмырсып ұйықтамай шықты. Таңертең дәрігерге кеткен, келгелі ешкіммен сөйлеспейді. Марат пен әйгерім ренжіткен жоқпыз дейді. Сен Ақмарал екеуің ренжітіп қойған жоқсыңдар ма? Жеңеше, мен көкемді кешеден кейін көрген жоқпын. Көрмеген адамды қалай ренжітті? Иә. Марат пен әйгерім ренжітпесе, Ақмарал екеуіңді ренжітпесеңдер, сонда кім ренжітуі мүмкін? Мен жеңеше жаңа өзіңіз айттыңыз ғой. Көкем дәрігерге барып келгеннен кейін ешкімге сөйлеспейді деп. Иә. Бәлкім дәрігер ауру екенін айтқаннан кейін көңіл күйі түсіп, ешкімге сөйлеспей жүрген шығар. Әй, сөзіңнің жаны бар. Қалай мен ойламаған ма? Егер біреумен сөйлессем, байқалсы да айтып қоямын деп, сөйлеспей жүр. Құдай білет, солай сөйлеспей жүр. Қой, мен барып апам айтайын, а? Апа! Қалайсың? Жұпар, келгенің қандай жақсы болды. Жұпар, мен Жомартқа не болғанын білдім. Не болып қапты? Егер Қанат айтпасам, мен тіпті білмейтін едім. Ойбай, нені білдің, енді айтшы? Жұпар, Жомарт. Ой, айтшын, тез-тез, не болды? Жұпар, Жомарт науқас екен. Егер? Науқас болғанда да қатты науқас көрінеді. Әм бар ғой, бізбен сөйлестен, байқаусызда бәрін айтып қоямын деп, қашып жүрген көрінеді. Түш, тұра тұршы, қандай науқас, қай жер ауырып жүр екен, тұмау ма? Білген мен, білген менің жүрегім сезген, Жұпар.
бәсе түнімен мазасызданып ұйықтамайды, бүйрегім, бүйрегім деп шығады. Науқас. Ой, Айгүл, болды енді жылап соншама жамандық шақырған емес. Менің ойымша бар ғой, сенің жомартың ешқандай да науқас емес. Қалай? Сен білесің ба, еркектердің қандай жағдайда сөйлеспейтінін? Қандай? Аңқаусың бар ғой сен, Айгүл, барып тұрған аңқаусың. Менің ойымша, сенің ана жомартыңның екінші әйелі бар. Болмаса сол әйелден баласы бар. Соны көріп, сендерден ұялып сөйлеспей жүр. Қалай? Қалай кәдімгі дей? Қой жұпар, қой қайдағын айтпай, қайдағы екінші әйел. Құдай сақтасын. Әй, Айгүл, Айгүл дейім. Сен ертең дұрыс айтыпсың жұпар деп маған жылап келме. Дос жылатып айтады. Мен саған батырып-батырып, ана құрбым болғаннан кейін айтып отырмын. Сен одан да істі созбақтамай, барып жомартпен ашық сөйлес. Істің анық қанығына жет. Білесің ғой, қазір еркектерде неше түрлі нәрсе шығады. Сенуге болмайды оларға. Жұпар, сенің сөзіңнің жаны бар, а? Айтып отырмын ғой. Құдай сақтасын, не ойлап кеттім. Жоқ, бар, сөйлес. Иә, сөйлесейін. Сөйлес деймін мен саған. Қазір. Қызық екен. Жомарт. Жөке. Науқас, науқас деп. Ойбай-ау, мен неменеге отырмын да, үйіме барайын. Мен де күйеуім екінші әйел алып кетпей тұрғанда. Қой. Апа. Оу. Не болды? Апа, сіздің балаңыз ешқандай да науқас емес екен. Жомарт сап-сау. Жомарт сап-сау. Науқас деп шығарып жүрген өзің ғой, қараспан төндіріп. Қай-қайдағын шығады. Одан да науқас болған жақсы. Айтары, қайдағын айтпайды. Апа, неменеге маған дұрыса бересіз сіз? Айтқаныма сенбейсіз. Одан да балаңызға ақылыңызды айтпайсыз ба? Білесіз бе балаңыздың менен не жасырып жүргенін? Балаңыздың басқа әйелі бар көрінеді. Тіпті баласы да бар екен жасырып жүрген. Біресе науқас дедім. Біресе басқа жанұясы бар екен, баласы бар екен дейсің. Қай-қайдағыны қайдан шығарасың, а? Осыны саған кім айтып жүр? Жұпар айтты, апа. Күндіз күлкіден түнде ұйқыдан айырылып, уайымдап жүрім, жаным шүпірекке дейм. Ол болса басқа отбасы бар. Тіпті ренжітіп алдым ба деп, күнде уайымдадым. Әй, жұпар айтты екен деп, сонша ашуланғаның не? Жұпардың өзі не, сөзі не? Қай-қайдағын шығаратын әдет емес пе оған сені? Апа, мен жүрегім сезіп тұр ғой. Ой. Жүрегім білген мен, өтіріктің арты бір тұтам. Әй, Айгүл. Әй, Айгүл дейм, әй. Ай, бұл не деген мінез, а? Не деген мінез? Қай-қайдағын шығарып алады, я? Осын жүргені көйіп пісім. Үй. Жомарт. Жомарт, мен сенің неге сөйлемей жүргеніңді түсіндім. Маған не ертерек айтпады? Сен қалай мені жасырып қалдың, оны айтшы. Менде әйелім қойтым болмаса бір ауыз айтсаң, түсінуге тырысар едім қой сені. Айлығыңның тең жартысын соған берген шығарсың, е? Е, көзің бақырайып қарап тұрсың. Мен саған сеніп жүрсем, менің асыл жарым, Құдай берген күйеуім деп, ақымақпын мен саған сеніп жүрсем, білдің бе, ақымақпын. Бүкіл өмірімді саған арнадым. Әй, алған дипломымда қалды әне. Осы сенің үйіңнің отын отатып, түтетіп, бүткіл өмірімді арнадым, ақымақпын мен. Ол... әдемі ме? Алған айлығының тең жартысын бергенін бұлай тұрсын. Өткенде көлік жөндейміз деп алған ақшаны да соған берген шығарсың, е? Иттің жаманы, түз қорыр еркектің жаманы, қыз қорыр деген. Құдай ауыздың болмасаң, Марат пен әйерімнен ұялмайсың ба? Олардың бетіне қалай қарайсың? Апамның бетіне қалай қарайсың? Жомарт, сен соны ойладың ба? Не? Не?
Не көрсетейін дедім. Тоқта, тоқта деймін, жомарт. Айт, тоқта. Мен әдеміммен мені? Жаным, құлыным сол. Сен Айгүлдің сөзін көңіліңе алма. Анасынан артық кім түсінет баласын. Мен сені жақсы түсінем. Сенің атаң үш әйел алған адам. Арғатан бес әйел алған. Ер азаматтың басынан не өтпейді. Осындай жағдайға ұрынған екесің. Дүниеге бала келген екен. Бұл өте жақсы. Ай, жаным ай, уайымдама. Мен ана Маратты қалай жақсы көрем, оны да солай жақсы көрем. Ол да менің немерем. Қазақ бауыр еті баласын далаға тастамаған. Айгүл қарсы болса, мен өзім-ақ бауырыма басам ол баланы. Керек болса, зейнетақым жетеді, Құдайға шүкір. Иә. Қандай той болсын, тойларына дейін өзім жасап берем. Той бастарына дейін айтып берем мен оның. А? Ай, алмағаштың гүліндей ай, кекеметтің төріндей ай, өтіп дәурен, ай, жомартшан. Ай, мен сөзімді аяқтаған жоқ, мә, жомарт. Ойпырмай осылардың мінезін ай, неменеге ренжіді. Ағымнан жарылып отырым ғой, мен ештеңемді осылардан аяп жүргенім жоқ. Қит етсе, бұр тұйып шыға келеді. Өй, мұна үйді адам бар мұн өзі. Өй, ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Сенің басқа біреу алмайды? Иә, бәрі үйді. Әкем ауырып қалған көрінеді. Содан үйдегілердің көңілгілері болмай жүр. Тыныштық па? Тымау ма? Жоға, қайдағы тымау күннің ыстығында. Нақты білмеймін қандай ауру екен, бірақ ауру жай емес көрінеді. Жүгіңе не болды екен, а? Түнмен ауырып ыңырсып шыққан. Таңертең тұра салып дәрігерге барам деп кеткен. Дәрігерге барып келгеннен кейін ешкіммен сөйлеспейді. Соған қарағанда қатерлі ісік сияқты. Жүгіңе не болды екен, а? Есе, уайымдама. Менің қалада мықты дәрігер досым бар. Содан қымбат дәрін аламыз да, емдеп аламыз. Еш уайымдама. Жүгің қайда өз? Үйде ма? Онда сіз аға сөйлесіп көріңізші әкеммен. Сөйлесейін? Бәлкім сізбен сөйлесе бақшада жүр. Бақшада? Олды мен оны сөйлесейін. Өз уайымдама сен. Еңселерін түсірме. Уайымдама. Ассалаума алейхим, жүке. Қалыңыз қалай? Жүке. Өмір деген осы ғой. Мәңгілік ештеңе жоқ. Бәріміз барамыз. Біреу ерте, біреу кеш. Бәріміз барамыз. Кезінде Жамбыл атама жолаушылар кездесіп қалған ғой. Жамбыл ата, жүзге келдіңіз. Жүзге келген қандай екен деп сұрақ қойған ғой. Сол кезде Жамбыл атам көзін жұмыпты да, ашыпты да орнынан тұрып кетіп қапты. Жолаушылар түсінбей қалған ғой. Сөйтіп Данагөй қарияға барыпты да, ақсақал, біз Жамбыл атадан жүзге келдіңіз, жүзге келген қалай екен деп сұрап едік. Көзін жұмып ашты да орнынан тұрып кетіп қалды. Оның себебі не деп сұрап. Данагөй қария орнынан тұрыпты да, ей шырақтарым, Жамбыл аталарың көзді ашып жұмғаны, жүз жас деген көзді ашып жұмғанша өтеді де кетеді. Өріңіз ба, жүке, өмір деген өтеді де кетеді. Уайымдамаңыз, сіз бақытсыз. Үйіңіз бар, жаныңызда Айгүл жеңгем. Мына жаныңызда ұлыңыз бен келініңіз. Анаңыз бар қасыңызда. Үйіңіз бар, астыңызда көлігіңіз. Ауылға сыйлысыз.
сіздей жанмен дос болған мен бақыттымын. Сіз уайымдамаңыз. Айгүл жеңгеммен әжеме қарайласып тұрам. Сауығып кетесіз, еш уайымдамаңыз. Жүре, осы ана қара костюм шалбарыңыз бар ғой? Маған бересіз. Ой, сіз кеткеннен кейін оны ешкім кимейді. Марат пен Қанатқа үлкен болады ол. Сосын ана қара итальяндық туфлиіңіз бар емес пе? Ол кім кие? Маған бересіз. Көлігіңіз. Көлігіңіз деп. Жоқ, өзіңіз айттыңыз ғой, маған емес. Маған емес. Бұзыла береді деп өзіңіз айттыңыз ғой, жүгі. Ай, Жұпаржан, сенің келгенің қандай жақсы болды. Бір рахаттанып шай ішетін болдық. Шай ал. Шайың бір керемет дәмді. Не қосқансы не? Ештеңе қосқан жоқ, мүмкін дөк шай ғой. Бүгін бір ауа райы да керемет болып тұр, ә? Жақсы болып тұр, ә, ауа райы? Білмейм. Күндегі ауа райы. Әй, Жұпар, бүгін сенің көңілің ерекше болып тұр. Соны айтам, таң ертең тұрғаннан бері көңілім көтеріңкі. Ана көктемде отырғызған гүлдерім бар еді ғой. Иә. Yeah. Солар жайқалып гүлдеп тұр. Соны көрдім де тегі ән айтып көңілім көтеріліп сала берді. Ту, осы бар ғой, сенің гүл өсіргенде бір қасиетің бар. Осы мен гүл ексем сол атта қалады. Мен шыбық қадаймын ғой. Құлпырып гүлдеп шығады ғой. Білмеймін, қасиетім сондай. Бір ән айтқым келіп тұрғаны бүгін арқам ұстап. Айтсаңшы. Алмағаштың гүліндей ай, текеметтің түріндей ай. Өтіп дәурен бара жатыр, сіз бен бізге білімдей ай. Депті ғой баяғыдай біреу. Шайдың алып отыр. Иә. Ассалаумағалейкум. Ой, амансыздар ма? Қалдарыңыз қалай? Жақсы. Түрлетіңіздер. Түрлетіңіздер. Түрлеріңіз таныс. Қайдан көрдім мен сіздерді? Жұпар, саған не болған? Осы ауылдың тұрғындарымыз ғой. Көшенің ана басында тұратын құдайбергендтеріміз ғой. Ой. Кешіріңіздер. Танымай қалдым. Сен де адамның алқымынан аласың, келесің. Жай жүрсіздер ме? Жай болшымет. Келген бұйымтайымызды айтайық. Жақында үйде үлкен той болайын деп жатыр. Соған ыдыс-аяқ сұрап келіп едік сіздерден. Онымен қоса апамды да қонаққа шақырайық деп екеуміз қатар келіп отырмыз ғой. Ыдыс-аяқ дейсіздер ме? Ескінің алдынан киіз үй құрып қойдық. Соған ана асханадан алған ыдыс-аяқ жетпейтін түр бар. Алыс жақыннан келетін туған туыс бар, дос жарым бар. Иә. Қонақтар енді көп болайын деп тұр, 300-ге тарта. Ой, 300 ба? Біраз екен. Қандай той? Кім үйленіп жатыр? Ұл ма, қыз ба? Ойбай, ау, сіздердің қыздарыңыз жас емес пе әлі? Келін түсіретін той. Ана той жасап, бөлік шығарайық деп тұрмыз. Біз қашанда дайынбыз ғой. Құтты болсын. Қазір мен келінге айтайын, бәрін дайындап қояйын. Қыз қай жақтікі? Келін Қостанайдан болады. Әр елдің салты басқа демекші, орыс жолау болып тұр келініміз. Уайымдамаңыздар. Біздің ауылға түскен келін екі күнден кейін қазақша сайрап кетеді ғой. Ана менің келінімде келгенде бір ауыз қазақша білмейтін. Қазір орысшасын ұмытып қалды. Біздің келінде сол ғой. Мен сіздерді енді есіме түсірдім. Сіздер баяғыда ауыл ансамблінде ән айтатын едіңіздер ғой. Иә. Керемет айтады бұл кісілер. Ойбай, сен есіме түспедің. Әрине білемін. Жұрттың бәрі сен дейсің бе? Айта береді Жұпар, кешіріңіздерші. Жұпар айта береді, кешіріңіздерші. Бүгін бір көңілім керемет көтеріңкі болып тұр. Бір ән айтып беріңіздерші, ренжімесеңіздер. Жақсы, айтсақ айтайық. Айтайық. Қазақтың даңқы, қазақтың салты әдемі.
бойыңда жұртымның арғысы мен бергісі. Кеме жетпейтін киелім, киеге басым деймін. Сәлем беріп сәліме, бисмилла деп киемін. Басың асық барасың? Отырсаңыз, әңгімелесіп отырмыз ғой. Естіп жатырмыз. Еркектің бәрі бірдей деген рас екен ғой. Енді бір жағдан әйелден де болады енді. Айгүлден де бар ғой, оның несін жасырамыз, е? Жақсы әйелден еркек кетуші ме еді? Жаңағы тоқалың Айгүлден артық па сонда? Әдемі ма бұлай? Жәреден жасырмай қой, не болды сонша? Қайшылғы. Қайшылғы дейді. 89? 89 емес пе? 92. 95. 97 ма, масқара. Жөкі, менің ана күйеуімнің қасына жақындамаш, алыстан араласыңдар. Ана сәкенге де жұқ кет, тоқал аламын деп жүрер. Құрсын. Айтпақшы. Ажырасасыңдар ма? Әлде екі отбасын бірдей ұстайсың. Ай, бір жағынан ана Марат пен әйгерімен ұялмайсың ба сонда? Еркек бұзылған заман болды ғой. Әй, жөке, мен саған бір ақыл айтайын. Егер ажырасатын болып жатсаң, үйіңді бала шағаңмен Айгүлге тастап кет. Жігіттік жасасаңшы. Жігіт болып кетсеңші. Айтпақша, мұнтып бар жатыр кем. Баланған жерасты? Олмағыз бар? Ойбай! Немен есіне ашу олады? Күнәлі өзі болып алып. Әже, жұмарт көкеге не болған? Неге сөйлемей жүр? Бәрімізге реншіп қалды ма? Ой, өзімде түсінбедім сол балаға не болғанын. Ана Айгүлде түнімен мазасызданып шығыпты. Ауырып жүрме? Түсінбедім. Әже, сіз жұмарт көкемен сөйлесіп көрмедіңіз бе? Дегенмен енді балаға анасының жақыны ешкім жоқ қой. Сізге айтып қалатын шығар, неге сөйлемей жүрген? Әй, сөйлесуге тырысып көрдім. Одан ештеңе шықпады. Құлнымай не болса да іштей тынып жүреу.
Әже, сіз уайымдамаңыз. Дегенмен, Жомарт көке ересек адам. Бір ойлағаны бар шығар? Бар болса, бар шығар. Әже, сіздің қатты ренжіген кезіңіз болды ма? Ой, құдайым-ай. Сұрамайтының жоқ екен өзіңнің. Енді пенде болғаннан кейін, өмір болғаннан кейін, болады ғой ренжейтін кезімізде болған. Бірақ, мен өзі, менің ренішім ұзаққа бармайтын. Тез тарқап кетеді менің ашуым да, ренішім де. Мен өзің білесің, ақ көңілмін ғой. Шешем марқым айтып отырушы еді. Жақсы адамның ашуы шайырамал кепкенше, жәмен адамның ашуы басы жерге жеткенше деп, соны естіп өскесін бәй тұр. Ашуымыз тез тарқайтын. Бірақ бар ғой, мен саған айтайын. Мына адам жасылғайған сайын, өте көңшек бөк көте деген, тез өк көлегіш бола деген өзі. Қызық, Жомарт көке кімге ұқсаған екен? Сізге мінезі тартқан болса, ренші тез тарқап, өзақ сөйлеп кету керек қой. Маған тартпаған, аумаған әкесі. Құдай ау, кейгезде бар ғой, Жомартқа қарап отырып, әкесін көргендей балам ғой. Тұлғалы, ер мінезді, салмақты болатын. Ал Жомарт, оған қарағанда, ақ көңіл, аузын ашса көмейі көрінеді. Әже, қанат бала кезінде қандай болды, айтып беріңізші. Қанатшан ба? Иә. Қанатшан нағыз жөлік болатын. Ой, бірмай, білдірмей жүрмей. Осы 3-4 жасқа келген шағы ғой дейм, үйде екеуміз қалғамыз. Содан оны бір кезде ұйықтатып, есіктің алдына шығып, жүндетіп отырған. Бір сағат өтті, екі сағат өтті, төрт сағат өтті, қанатым. Оянбай, ай, бұл балаға не болды деп үйге кіріп қарасам, қанатым әппақ. Үйдің ұшы әппақ қар жауғандай. Мынау жер, төсектің үсті бәрі әппақ. Сөйтсем, онды шашқан әдемілеп тұрып. Өзі онымен ойнап отыр. О, жарғымау. Деп ұмтыла бергенім сол еді, шаш алды да қалды жаңағы онға. Қақалып, шаш алып, ойбай, сақтай көр, шошығанымды көрсең. Енді көтере бергенім сол еді, әкешесі кіріп келді. Ананы көрген, үйді көрген, жаңағы келін ұрсып бермесі бар ма? Естіген қана тап-қат бір кезде. Үйдің үші азан қазан, шошық беттік бәріміз. Ой, ой, сол күн бар ғой әлі есімнен кетпейді. Айнал-айна, ай, жүрген жерін білдіріп жүретін білдіріп. Бірақ өсе келе, ақыл тоқтатып, мектепте тәртіпті балалардың бірі болды. Қанаттың кішкентай кезде мұндай болғанын білмеппін. Ай, жарығым-ай. Кішкентай кезінде тентек болған бала өскенде ақылды болады дейді. Жақсы болады дейді. Мен қазір әкеме айтам. Ол, әкемнен мен мұндайды күтпебем. Ол бізге қалай ғана солай жасап. Мен ол баланы әнім деп қабылдамайым. Қалай сәке? Марат, жаңылмайтын жақ, сүрінбейтін тұяқ болмайды. Бұл жалғанда кім қателеспейді, Марат? Мен мектепте оқы жүрген кезде менің әдебиет пәнінен беретін апайым айтатын кешірімді адам, ұлы адам деп. Сол үшін кешіре білу керек, Марат. Қалай ғана кешіресің, әйгерім? Мұндайды сатқындық дейді. Марат, болды ашуыңды басшы, Марат. Қазір апам кетеді. Егер апам кететін болса, бізде кетеміз. Үй әкеме қалады. Жақсы, жарайды. Шындайсам, мен де атамнан ондайды күтпеп едім. Әйгерім, енді өздерің қалайсыңдар қалай? Жақсы, өзің қалайсың. Шүкір ғой, енді мұна сендердің үйлерінде болып жатқан соңғы жаңалықтарды естіп жатырып қиын болған екен. Шындайсам, бір ғой, Жомардағы да мұндайды күтпеппін мен. Сен түгілі, мен де естігенде аң-таң болып қалдым. Айгүл тәте үйден кетеді деп естіп жатырмыз енді. Сонда Жомарт ағамен Айгүл тәте ажырасайын деп жатыр ма? Иә, ажырасатын сияқты. Қазір
Құралай, білесің бе, мен апама қатты жаным ашып кетті. Қазір бөлмеде жылап отыр. Марат қайда? Марат апамның қасында, оған да оңай емес. Апам кетсе, бірге кетеміз деп жатыр. Айгерім, сен бұлай Мараттың да телефонын андасында бұлай тексеріп қой, жарай ма? Не үшін? Енді сақтықта қорлық жоқ деген ғой, оның не істеп жүргенін, қайда жүргенін біліп отыр. Мүмкін ол өтірік айтып жүрген шығар саған деген ғой енді бұлай. Құралай, мен Маратты жақсы білем. Енді сонда да кеш келсе қайда болдың деп, телефонындағы әділ Айбол деген кімдер деп сұрап қой андасында. Әйтпесе ер адамдар бар қой. Әйел адамның есімін телефонына ер адамның есімінен сақтап қойады. Мысалға сен Мараттан бұлай Айбол деген кім деп сұраған кезде саған кідірмей тура анық жауап беретін болса, демек ол саған шындығын айтып тұр. Егер де ол саған ойланып, толғанып, кідіріп жауап беретін болса, ол саған өтірік айтып тұр деген сөз. Мына киноларда да көрсетіп жатады ғой неше түрлі бәле. Ой, Құралай. Мен Маратқа сенем. Сосын маған мындай нәрселерді айтып басымды қатырмашы, Құралай. Әйгерім, енді сен менің ең жақын құрбым болғасын, саған енді былай кеңес беріп жатқаным ғой. Оны қойшы, сен маған өткенде көлек сатып алдым деп едің ғой. Сол көлекті маған әлі көрсеткен жоқсың ғой. Тым болмаса суретін көрейік та, мен де өзіме жаңа көлек сатып алғым келіп жүр. Әйгерім, сен одан да былай істеші, кешке үйге кел. Сол кезде көрсетемін. Екеуміз асықпай отырып әңгіме айтамыз. Жарай ма? Аз бара берейін, үй жинап қояйын. Бұл не ата маған ба? Кешке сағат 7-ге 5 минут қалған кезде бәрі аулаға жиналсын. Ешкім кешікпесін. Жұпарды да шақыр, менің бәріне айтар сөзім бар. Қазақтың даңқы, қазақтың салты әдемі. Ой, пірмайым, мына жүркен бізді не үшін жинады екен, қызық болып тұрғаны маған? Білмеймін енді. Мүмкін атам өзінің сырқат екенін айтатын шығар. Сосын атам 7-ге 5 минут қалған кезде бәрі осында жиналсын деп сұрады. Не айтады екен атам? Ажырасатынын, мына үйді бөлісетінін, басқа отбасының барын айтады да басқа не айтады. Әне, әкемнің өзі де келе жатыр. Әй, жөке, бізді не үшін жинадың? Нен демейсің? Айт енді бәріне. Не үшін жинадың? Егер мына үйді бөлісу туралы айтатын болсаң, бетің айтайын. Заттарыңды жина да өзің кете бер. Әне, есік ашық. Әй, бәріне не болған? Қайдағы ажырасың? Айгүл, қайдағы екінші әйел? Әй, бәріне не болған, а? Үнді, енем қызып, бауырдым. Одан дәрігерге бармайын ба? Тамағыңыз ауырады екен. Мына дәріні себі баңыз. Мына дәріні тіліңіздің астында сақ қойыңыз деді. Сөйлеуге болмайды, тамақ ішуге болмайды кешке дейін деді. Содан не істеймін мен? Дәрігердің айтқанын істеп жүрдім. Осы жұмыс істей қояйын десем, келесіңдер да, айқайлайсыңдар. Әй, түсіндіре қояйын десем, мынаңда қуат сөніп қап. Анау, жазбайтын бір қалам әкеп беріңдер. Жаным әшін, сенің сонда басқа әйелің жоқ па? Әй, қайдағы әйел. Жаным ау. Бәсе, мен бұл жөкөгінен ондай шығат деп ойлаған жоқ мұсын? Әй, жұбар,
Екінші әйел туралылама, айтып жүрген. Жұпар, бәрін сен күн әлсің, бетің айтайын. Мен кәл? Әй жарай, сен емес, ат жүйрік бе, адамның ой жүйрік бе деген осы ғой. Ойыңдар? Әйтер, бар күнен маған аудара салсаңыз? Қарамдар шы, маған әйел қараймай. Қарамдар. Шай шай күнді.